армысыздар, жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Эльвира Бахыт. Ал мен әдеттегідей қысқаша аңдатпа. Ескелді ауданындағы Өрқусақ ауылында беймәлім дерттен қорадағы мал қырылып жатыр. Осымен тоқтап қойма деп екі бас малымыз емдесек, бүгін міне қайтадан бөлек ұстап отырған малдар ауырып отыр. Бір аптаның ішінде 40 сиырға ауру жұғып, 10-нан астам өлген. Жеке сот орындаушылардың жұмысына айтылар сын көп, арасында заң талаптарын бұзғандар да бар. Былтыр 6 құқық бұзушылық болса, биыл соңғы 4 айда 4 дерек тіркелген. Жас өнертапқыштар табысы. Талдықорғандық Александр Дадычкин мен Андрей Ермилов квадрокоптер құрастырып шықты. Сарқан және ақсулық диқандарды болашақта су тапшылығы мәселесі мазаламайтын болады. Басқан өзенінен сыйымдылығы 80 миллион текше метрлік су қоймасы салынбақ. Гидронысан іске қосылса, суармалы алқаптардың аумағы ұлғаяды. Оның үстіне қойма жанынан шағын су электр станциясын салуды жоспарланып отыр. Мамандар бұл өңірдегі жарық құнын арзандатуға ықпалын тигізеді дейді. Қазгидрогипросушылар институты құрылыстың техникалық-экономикалық негіздемесін дайындап қойған. Су қоймасы Екіаша ауылының маңында орналаспақ. Сондықтан мекеме өкілдері мен аудан басшылары елді мекен тұрғындарын жинап, жобаның пайдасын түсіндірді. Басқан өзенінің бастауы теңіз деңгейінен 4000 метр биіктіктегі мұз басып жатқан таулар. Сарқан мен Ақсу аудандарын басып ағатын өзеннің төменгі жылғасы құмға сіңіп кетеді. Балқашқа пайдасы тимеген өзен енді екі аудан шаруаларының кәдесіне жара қалып тұр. Себебі мұндағы диқандар судан әптен таршылық көрді. Суармалы егіс алқабы азайып, ауыл шаруашылығы өнімін өндіруге кері әсерін тигізді. Ал су қоймасы салынса, ең алдымен қант қызылшасын өсіру қолға алынбақ. Обеспечить Ақсуйский завод, который сейчас... Су қоймасы салынып қызметіне кірсе, Ақсу қан зауытын шикізатпен қамтамасыз етуге үлкен мүмкіндік туары анық. Ақсу мен сарқандық шаруаларды пайдаға кенелтер дақыл қан қызылшасы екендігі белгілі. Ендеше тәтті түбір көлемін арттыр жағынан бұл қойманың басты міндеті диқандарды судан еш тарықтырмау. Су қоймасы іске қосылса, жылдар бойы игерілмеген 15 мың гектар жерге бау-бақша егіледі. Судың молшылығынан ауыл шаруашылығы дақылдарының өнімділігін 2 есе арттыруға да жағдай жасалады. Жобаға жауаптылар осылай деп болжап отыр. Сонымен қатар нысанда қосымша шағын су электр станциясы салынады екен. Оның қуаты 11 мегаватт болмақ. Осылайша екі жеп еге шығу тактикасы қолданылмақ. Жер мәселесінен кішкене келіспеушілік болған, біз оны жұртшылыққа түсіндірдік. Сөйтіп мына мемлекеттің мұқтажы үшін ертеңгісін өзімізге керекті дүние болғаннан кейін халық осыны түсініп, өздерінің жерлерін осыған қайтарып берді. Біз оларға болған жанынан басқаша өзгеше жерлерден ұсыныс енгізіп, жерін шешіп бердік. Әзірге гидронысанның техникалық, экономикалық негіздемесі дайын. Қазгипросушар институты жобаны жан-жақты зерттеп, жұмысты жүйесін қағазға түсіріп қойған. Өкілдері соны стратегиялық нысан құрылысы жүргізілетін Екіаша ауылының тұрғындарына көрсетті. Жобаның пайдасын айтып түсіндірді. Ұсыныс тілек, пайым пікірлерін сұрады. Көпшілік халыққа көмегі тисе, неге су қоймасы салынбасқа дейді. Алайда мал бағып, күн көріп отырған ағайынды алаңдататын бір мәселе бар. Дес салғанға біз қарсы емеспіз, бірақ біздің ауылымыздың мал жайылатын жері сол жақта. Ертең кес салса, малымыз ол жаққа жол жүретін жол жоқ, баратын жері жоқ. Малымызды бағатын, әркімнің өзі күн көріп отырған 3-4 сиыры бар. Ертең ол жақта жолды жауып тастаса, халықтың малы қайда жайылады? Малымызды қайда апарамыз? Бұл мәселені жобалаушыларда, жергілікті биліктегілерде басты назарға аламыз деп отыр. Ал қазірге қағазда ғана бар су қоймасын салуға 8 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалады деп жоспарланған. Құрылысы келер жылы басталып, 2020 жылға қарай аяқталады. Мұхит Тоқтасын, Абзал Нүсіп, жетсу арнасы, Сарқан ауданы. Қазір 10 бас мал бордақылағаннан көрі 100 бас ірі қара байлаған тиімді. 10 гектар егін еккенге қарағанда 100 гектардан аса жерге дәнді дақыл сепкен ұтымды. Өйткені мемлекеттік субсидия өндірген өнімі көлеміне байланысты беріледі. Шетелден келіп тапсырыс беретіндер де қажетін көп мөлшерде бірақ сатып алғанды қалайды. Осы себепті де шағын шаруалар үкіметтік көмектен қағылып, бәсекелестік ортада алпауыттарға есе жіберетін. Алдындағы аз ғана малын бағып, алақандай жерін іске жаратып отырғандардың
тығырықтан шығар жолын елбасы жолдауда анық көрсетті. Үкімет пен жергілікті билікке кішігірім ауыл шаруашылық құрылымдарын біріктіріп, кооператив құру туралы тапсырма берген болатын. Жолдау жарияланғаннан бері Көксу ауданы Қабілсі ауылдық округінде бұл жұмыстар жүйелі түрде атқарылып, Ақтекше кооперативі құрылды. Жұмысын тілші баяндап береді. Бақыт Сенбек осы күнге дейін қолда бар малын ғана бордақлап сатуды кәсіп етіп келген. Наурыз айынан бастап жаңа кооператив құрамына кіріп Қайрат шаруа қожалығын құрды. Ауылдағы үйін кепілдікке қойып 1 миллион 700 мың теңге көлемінде жеңілдетілген несиеге қол жеткізген. Қаражатқа 10 бас бұқа сатып алды. Зеңгі баба төлін 6 ай байлаған соң өткізіп, ірі қара санын арттырмақ. Біздің жоспарымыз сол көбейтіп малды. Қазір 15 тұр енді ол. Тағы 15 алып соны. Жұмахан Молдахмет былтыр мал бордақылау үшін арнай қора салған болатын. Әйтсе де оның үшін әрі қарға толтыра алмай, небәрі 5-6 бастығаны жемдеге қойып келді. Биыл өзгеде ауылдастармен ұжымдасқан шаруа басшысына ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы 4,5 жылға 6% жеңілдікпен 3 миллион теңгеге жуық несие берілген. Бұл қаржыға ол бірнеше бас ірі қара алып, мал санын 30-ға жеткізді. Басқа кредиттерді мысалы оларды айлап жүреміз. Ондан көрдік. Неше ай жүріп, күдерімізді жүріп, одан бас тарттық. Айланырған бір айдың ішінде алып берді бізге. Сол жағы жеңілдік болып отыр бізге. Шапқыламаймыз, арбе көрінге есікке кірмейміз. Шарттары 6 айда бір қиямыз. Мысалы, бірінші үзілу осығана 430 мың менің өзімдікті. Ал келесі 6 айлықта 330 мың, соның азайы береді, ағай кете береді төмендеп. Ақтекше Көксу ауданында құрылған алғашқы кооператив. Оның құрамына Қабілсі ауылдық округіндегі 20 шаруа қожалық кірген. Ауыл тұрғындарының құжаттарын рәсімдеп бизнес жоспар жасауға Атамекен кәсіпкерлер палатасының аудандық филиалы көмектесті. Ал түсіндіру, ұйымдастыру жұмыстарын ауылдық әкімдік қызметкерлері атқарған. Ақтекше деген кооперативке 20 семья жанұясы бірігіп 43 миллион 500 мың теңге несие үкімет тарапынан несие алып, оған 224 бас ірі қара малын сатып алып, бордақылауда. Ол жаңағы 224 басты енді біздің жоспарымыз 250 басқа жеткізу. Бүгінге соған ауыл азаматтары еңбек етуде. Бүгін сағат 10-да осы кооператив бойынша ауылда жиналыс өткізілді. Бүгін күнге қазір 31 адам өздерінің өтініштерін осы кооперативке кіруге өтініштерін берді. Енді кооператив мүшелеріне етті өткізуде ешқандай қиындық болмайды дейді мамандар. Өйткені мамыр айында Балпық би ауылында мал сою алаң ашылмақ. Бордақланған мал еті сол жерде қабылданып, қосымша әр басына субсидия төленеді. Жалпы кооператив құру жұмыстары ауданның әр ауылдық округтерінде жүргізіліп жатыр. Шыңғыс Қалден, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Ескелді ауданындағы Өрғосақ ауылында беймәлім дерттен қорадағы мал қырылып жатыр. Бір аптаның ішінде 40 сиырға ауру жұғып, оннан астам өлген. Ал мамандар қатерлі індетке дәл диагноз қоя алмай әлек. Айман Асылдың репортажы. Зәмзагүл Сейітқазинаның қорасына беймәлім дерт келгелі 5 күн болған. Содан бері сиырлары түгелдей ауруға шалдықты. Жаңа туған бір бұзау өлген. Екіншісінің де аузы мұрнынан су ағып, әзер жүр. Зәмзагүлдің айтуынша сиырлары ауру қоздырғышын өрістен жұқтырып келген. Аузынан сілекей ақты жаңағы. Тоқтамайды, көбіктеніп, тамақ жиямайды, шайнаямайды. Сол малды жаңағы аузын зорлап керіп ашып, оны ер адам болмаса істей алмаймыз. Солар келеді, сол тамақтандырады. Екі мезгіл таңертең кешке. Алғашқы күндері сиырлар суда іше алмай қалған екен. Қазір бір сыдырғы тәуір. Зәмзагүл Сейітқазина жарған жемнен атала қайнатып, соны беріп жатыр. Ауылдың малдары келіп, қорадағы малдарды тексеріп кеткен. Стоматит деген диагноз қойыпты. Алайда қаншама жыл мал ұстап отырған тұрғын бұл сөзге сеніңкіремейді. Енді білмеймін енді. Бұрын стоматит болған енді тең арада бір-екі сықанан ауызы жеп нетіп кететін ғой, но сондағы оның үстінен емшегі де болмай тұр малымның жаңағы. Емшегі прямо қабыршықтан түсіп жатыр. Осымен тоқтап қоя ма деп екі бас малымызбен десек, бүгін міне қайтадан бөлек ұстап отырған малдар ауырып жатыр. Өрқусақ ауылында 400-ге жуық тұрғын бар. Әр шаңырақ кем дегенде 2-3 бастан сиыр ұстайды. Ауыл халқы 10 күн бойы айналдырған дерт қайдан келгенін білмей әлек. Әйтсе де жорамалдары да жоқ емес. Тұрғындарға сенсек, бар кілтипан Көксу базарынан әкелінген малдардан шығып отыр.
Ал ауылдың атқамінерлері бұл дерек негізсіз дейді. Сырттан келетін әрбір малдың қатаң тексерілетінін айтады. Шет жақтан келіп жатқан малдар енді жарайды ол келетіні рас, бірақ ол жақтан анықтамалар алынады, әкімшіліктен алынады, вес құжбаны анықтамалар алынады, постардан өтеді, ол жақ тексеріледі. Дабыл түскеннен кейін өз тарапымыздан анықтамалар беруді тоқтат қойдық, мысалы көш-қонды малдың базарға шығуына. Аудандық ветеринария бөлімі індеттің басталғанын 14 сәуірде естіген. Тек 3 күн өткен соң ғана ауылда тексеру емдеу жұмыстарын бастапты. Сол екі арада ауылдағы 41 сиыр ауру жұқтырып үлгерген. Белгісіз індетке қарсы қажетті ем алмаған соң 10 шақтысы өлген. Ақысыз көмек ретінде заластандырып, дезинфекция дейді, соны жасап жатыр. Енді бір себеп болады шығар, жұқпалы бір ауру болса, соның эпизодик септит, соны үзет. Ең қызығы белгісіз аурумен тек ірі қара ғана ауырып жатыр. Ал қой мен жылқы аман. Өрқосақ ауылында 360-қа жуық сиыр бар. Оның 200-дейі өріске шығатын. Ал қазір үрейленген тұрғындар барлығын қорада қамап ұстап отыр. Бір қатар жұқпалы ауруларға ұқсайды. Нақты диагнозы бактериологиялық зерттеу бойынша мына облыстық зертхана қорытындысымен белгілі болады. Облыстық зертханаға жіберілген сынаманың нәтижесі 2-3 аптадан соң шығады. Ал тұрғындар ол уақытқа дейін қорадағы малымыз түгел қырылып қалама деп алаңдаулы. Қазірде олар түрлі дәрі-дәрмек алып, өз беттерінше ем-дом жасап жатыр. Айман Асыл, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы мәңгілік ел ұлттық идеясының негізіне айналуы тиіс. Бұл жетісулық тарихшылардың пікірі. Іспен сана көш ілгерілейтін болса, алдағы жылдарға жасалар нақты қадамдар айқындалады. Әуелі білім, ғылым саласында, тарихи сана тұрғысында дүниетанымдық ерекше жаңғыру міндеті тұр, дейді тарих ғылымдарының кандидаты Назгүл Байғабатова. 20 жылдық тәжірибесі бар педагог Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті білім береді. Оның бастамасымен мәңгілік ел ғылыми зерттеу орталығы құрылған болатын. Орталықтың мақсаты ұлттық сана сезімі, азаматтық отан сүйгіштік қасиеттері жоғары, тарихи ой өрісі жетілген жастарды тәрбиелеу. Осы орайда Назгүл Байғабатова елбасы мақаласындағы туған жер бағдарламасын ерекше атап өтті. Себебі ол болашаққа бағыттайтын бірден бір жол деп есептейді. Данную статью можно сказать программным масштабным документом. Елбасының ұсынып отырған туған жер бағдарламасы бұл жастарымызды патриоттық сезімде және туған жерін елін сүйге тәрбиелейтін игі бастама деп білем. Туған жерге туыңды тік деген халық даналығын айтқан елбасы елдікке ортақ мұрат үшін бірігуге шақырады. Елбасының мақаласын жетісулықтар бірлік пен берекеге, жасампаздық пен жаңғыруға шақырған үндеу деп қабылдады. Пилотсыз басқарылатын тік ұшақ. Талдықорғандық өнертапқыштар квадрокоптер құрастырып шықты. Құрылымы мен сипаты жағынан қолдан жасалған аппарат зауыт өнімінен еш кем емес. Әртүрлі техника үлгісін жасаумен бала кезден әуестенген Александр Дадычкин мен Андрей Ермиловтар өздерінің хоббиін жүзеге асырғандарына қуанып отыр. Тілшіміз Ербол Ілиясов жалғастырады. Жылдамдығы сағатына 40 километр, биікке көтерілу мүмкіндігі 600 метр және ұшуға шықтығы 1 шақырымға дейін. Оған қоса бірыңғай GPS навигация, бейне бақылау мен қашықтан басқару. Бұл 10 келі тартатын квадрокоптерді Андрей Ярмилов пен Александр Дадычкин бір айға жуық уақытта құрастырған. Айтуларынша ешкімнің көмегіне жүгінбегендіктен біраз қиындықтарға тап болған. Сондықтан бұл ойлап тапқан өнер туындысын авторлар әлі де жетілдіру керек деп отыр. Алдағы уақытта қуаттылығы жоғары қозғалтқышпен жабдықталған пилотсыз басқарылатын құрылғы жасап шығаруға қауқарлары жететіндерін айтады. Давно увлекались уже. Электроникаға бала кезден қызығушылық болды. Әртүрлі құрылғылар жинастырдық, бірақ үнемі осы жинаған заттарды тұрмыста пайдаланып көрмеппіз. Бір күні ғаламтордан квадрокоптерді пайдалану туралы нұсқаулықты көзім шалып қалды. Содан осы құрылғыны жасау туралы ой туды. Бұл техниканы жетілдіріп пайдаға жаратқымыз келеді. Мәселен, егін шаруашылығында дәріні биіктен себуге пайдалансақ болады. Мұндай аппараттарды құрастыруға өнертапқыштар даму кәсіпкерлікті дамыту қорының кәсіпті ашу мен оны қолдау туралы сабақтарына қатысқан соң кіріскен. Ары қарай өз істерін әртүрлі бағытта дамытуды көздеп отыр.
Мы собираем кое-какие... Кей бөлшектерді өзіміз жасаймыз. Кейбірін Қытайдан алдыртамыз. Жалпы өзімізге кәсіп ұнайды. Болашақта жеке тапсырыстары бойынша құрастырып, сатсақ деген ой бар. Әуесқой квадрокоптерлер клубын ашсақ та болады. Өнертапқыштардың айтуынша, бүгінгі таңда мұндай аппараттарды 3-4 күнде құрастыруға болады. Әрі олардың бағасы дүкендегі бағадан екі есе арзан. Ербол Ілияс, Дина Боранбаева, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Мектеп оқушылары өңірде жұмыс істеп тұрған ірі кәсіпорындарға саяхат жасады. Нұр Отан партиясының бақытты отбасы, бақытты балалық шақ жобасы аясында шәкірттерге осындай мүмкіндік беріліп отыр. Мәселен, текелілік бір топ оқушы шағын шаһардағы сүт зауытының тыныс-тіршілігімен танысты. Балаларды партияның Алматы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары Ғали Асқар Сарыбаевтың өзі бастап барды. Кәсіпорын қазір тәулігіне 15 тоннаға дейін әртүрлі сүт өнімдерін шығарады. Оқушылар озық технологиямен жасалған отандық өнімнен дәм татты. Мамандар жас қонақтарға дайындау тәсілін түсіндіріп, зауыттың барлық бөлімдерін аралатып көрсетті. Сұрақтарына жауап беріп, болашақта кәсіптік білім алуға кеңес берді. Нұротандықтардың бастамасымен қолға алынған жоба арқылы осы күні облыстағы 8 кәсіпорын оқушыларға есігін айқара ашты. Елбасы өзі айтып өткендей, кәсіпті білім беру жас адамға, азаматтарға мемлекеттің сыйлығы деген болатын. Бұл менің ойымша өте құптарлық іс-шара. Олардың өмірден өз орнын тауып, қажетті мамандықты игеруіне мол септігін тигізеді деп ойлаймын. Кезек жаһан жаңалықтарында. Оңтүстік Кореяның бұрынғы президентіне үлкен айып тағылып отыр. Ол ірі компаниялардан ақша бопсалаған деген болжам бар. Сонымен қатар Филиппинде 60 адам мінген автобус апатқа ұшырады. Оңтүстік Кореяның прокурорлары Пакын Хе өз билігін асыра пайдаланып, паралған және мемлекеттік құпияны жариялауға себепкер болған деген айып тағылды. Нақтырақ айтқанда, ол құрбысы Чой Сун Шилмен бірігіп, елдегі ірі компаниялардан ақша бопсалаған. Естеріңізге сала кетейік, саяси жанжал өткен жылы журналистер қоқыстан Чон Сун Шилдің ноутбугін тауып алғаннан кейін басталған. Артынан оның мемлекет ісіне араласып, өзіне қарасты қорлар арқылы қомақты қаражат алғаны белгілі болды. Осыдан кейін елде наразылық шеруі өтіп, оның аяғы президентке импичмент жариялауға әкеп соқты. Филиппиннің солтүстігінде автобус жардан құлады, салдарынан 25 адам опат болды, тағы 22-сі түрлі дәрежеде жарақат алған. Жапа шеккендер арасында балалар да бар. Оқыс оқиға Лусон аралында болды. Автобустың тежегіші істен шығып, 24 метр биіктіктен құлаған. Жергілікті биліктің хабарлауынша 45 жолаушы тасымалдауға арналған автобуста шамамен 60 адам отырған. Сирияда ақш бастаған одақтас елдермен Ресей ұшақтарының соққысынан ондаған бейбіт тұрғын қаза тапты. Коалициялық күштер Дейр-эз-Зор провинциясын бомбалағанда 23 адам көз жұмған. Олардың 13-і Әл-Букамал қаласынан, тағы 7 адам Әл-Хусайн шаһарын атқылаған кезде опат болған. Ал Ресей ұшақтарының Алеппо және Идлиб провинциясын шабуылдауынан 15 бейбіт тұрғын қаза тапты. Жергілікті биліктің айтуынша, соққыдан Марет, Хирама ауылдарында 9 бала мен 1 әйел көз жұмса, Ум-Кюбра ауылында тағы 5 адам оққа ұшты. Сондай-ақ дәрігерлер ресейлік ұшақтар вакуумды бомба қолданған деп күдіктеніп отыр. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Аяум Сансызбаева, Жетісу арнасы. Жеке сот орындаушылары асыра сілтеп жібереді. Елімізде жекеменшік сот орындаушылары институтының енгізілгеніне бір жылдан жаңа асты. Содан бері олардың қызметіне осындай сын айтылумен келеді. Алматы облысының өзінде соңғы 4 айда 4 бірде жеке сот орындаушы заң талаптарын бұзған. Облыстық прокуратура қызметкерлері қазір олардың мәселесін майшаммен қарап жатыр. Мәдина Берқызының репортажы. Мұхаметәлі Ахатұлы Үштөбе қаласының тұрғыны. Бұл азамат біздің редакциямызға жеке сот орындаушы жиі мазасын алатын айтып, мұның шақты. Ол 2016 жылы автокөлігімен Татьяна Нам есімді азаматшаның көлігін сүйкей соққан. Айтуынша, оның автокөлігі тыйым салынған орынға қойылған. Дегенмен екі жүргізуші өзара мәмілеге келген. Яғни Мұхаметәлі азаматшаның автокөлігі бүлінген жерін жасап беруге келіскен. Бірақ келісіп алып, ертеңінде менен ақша талап ету байланысында заңға барып барғанбыз. Бірақ заң Татьяна анамның пайдасына қаттама толтырып, сот Татьяна анамның айтқанындай маған жасаймын дегенде шешім шығарды. Оны қоймай бір жыл 9 айға көлік жүргізу куәлігімнен айырып, енді тағы да сотқа арыз беріп, шығын төлетем деп шешім шығартты.
Сот жүргізуші куәлігінен айырып қана қоймай 140 000 теңге айыппұлда салған. Осы соманы өтеуге жарты жыл уақыт берілген. Яғни айна 24 000 теңгеден төлеу тиіс. Ал Мұхаммед Али Ахатұлы оған мүмкіндігім жоқ дейді. Екі баласы бар. Әйелі үшіншісіне жүкті. Мойнымда несиен бар деген азамат айыппұл мерзімін ұзартса деп бармаған жері жоқ. Жеке сот орындаушылары келіп маған ай сайын сон осыны төлейсің, қалайда төлейсің деп неғылады. Мен енді қазіргі кездегі табысымның мәземестігінен, әйелімнің аяғы ауыр, бала шағамның неменесінен ай сайын енді 20 мыңнан төлеуге келісім бергім. Бірінші айын төледім, екінші айда Қазақтелекомға қарыз болғандықтан, олар сотқа береміз дегендіктен мен соны төлеу барысында кешіктірдім. И тағы да сот орындаушылар келіп бізге үйіңді, машинеңді, шетелге шығу паспортыңның бәрін неменеге жабамыз, сен сразу төлейтін бол деп неғып жатыр. Енді осындай қысымдар бізге көп болып жатыр енді. Мына бейне жазба Астанада түсірілген. Жеке сот орындаушы борышкерінің үйінің есігін сындырып жатыр. Әлеуметтік желіде көп талқыға түскен маманның әрекетіне байланысты қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы осындай асыра сілтейтін сот орындаушылары біздің облыста да бар. 2017 жылдың 1-ші 90-ы бойынша 4 жеке сот орындаушы жазаланған. Яғни оларға ескерту берілген. Негізінен 2 ғана жазалау әдісі бар, оның біріншісі ескерту беру, екіншісі лицензиясынан айыру. Сот орындаушылардың жұмысы оңай емес, әсіресе жеке сот орындаушылардың, дейді Бақыт Тұрыспаева. 15 жылдан бері осы салада қызмет еткен маман, берешекті өндіру кезінде өмірімізге қатер төнген сәттер де болады, дейді. Жұмысы жоқ, немесе жаңағы көбісі жаңа жұмыс жасаса да өздерінің жаңағы доходтарын көрсетпейді. Немесе біреулерде жаңағы жұмыс жасайды, крестьянское хозяйство дейді ғой, солардан жұмыс жасау мүмкін, оларда ешқандай пенсионный отчисление жүрмейді, сол себепті жаңа борышкердің жұмыс жасайтын жасамайтын біз анықтай алмаймыз. Сондай қиындықтар кездеседі. Жеке сот орындаушылар институты 2015 жылы құрылды. Олардың айлық табысы өзінің жұмысына байланысты. Өндірілген соманың 25%-на дейін алуға құқы бар. Бұл жеке сот орындаушы мен шағымданушы арасындағы өзара келісім арқылы жүргізіледі. Сол себепті кейбір мамандар ақша өндірудің түрлі амал шарғысын жасайды. Тіпті борышкерге тізе батырып жіберетіндер де бар. Заңи қызметкерлік болғандықтан олар прокуратура тарапынан қадағалау да жүзеге асырылады. Сонымен қатар олардың өкілеттігі аймақтық және республикалық палаталарда қарастырылады сот орындаушылардың. Олар өз істеріне әрбір 90 сайын жауап беріп, есеп беріп отырады. Алматы облысында 57 жеке сот орындаушы бар. Олардың қызметі прокуратураның қатаң бақылауында. Былтыр 6 құқық бұзушылық болса, биыл соңғы 4 айда 4 дерек тіркелген. Біз сөз басында айтқан Мұхаммед Али Ахатұлы әзірге ешқандай құзырлы мекемеге шағымданған жоқ. Бірақ алдағы уақытта бас прокурордың атына жазған арызын тапсырмақ ниетте. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне жедел профайлинг негіздері үйретілді. Алматы облыстық мамандандырылған күзет қызметі басқармасы ұйымдастырған семинар-кеңеске 100-ге жуық тәртіп сақшысы қатысты. Бұл шара террористік іс-қимылдардың алдын алуға бағытталып отыр. Психологтары қауіпті адамдарды сыртқы келбетіне қарап қалай анықтауға болатынын түсіндірді. Профайлинг әдісінің ерекшелігі де осында. Әлемдік тәжірибеде осы психологиялық тәсілдің көмегімен талай қылмыскер ұсталған. Сондықтан бұл технологияны біздің мамандарда меңгеруге тиістейді саланың жай-күйін жақсы білетіндер. Сауысқандай сақ, қырандай қырағы болу міндеті жүктелген азаматтар бас қосу арқылы теориялық білімге ие болды. Жеке құрамға осы жаңа технологияларды толығымен меңгертсек, оларға үйретсек, осы ұшығып тұрған терроризм қаупі кішкене басылар деген ойдамыз. Ардагерлерді ардақты айық жобасы аясында Қарасай ауданындағы нұротандықтар соғыс ардагерлерінің үйіне барып, хал жағдайын біліп қайтты. Келе жатқан 9 мамыр мерекелерімен құттықтап, құрмет көрсетті. Ал дәрігерлер қариялардың денсаулығын тексеріп, дәрі дәрмектерін жеткізіп берді. Бұл шара партия жобасының бір тармағы аясында жүзеге асып отыр. Қаскелен қаласының құрметті азаматы, соғыс ардагері, елбасының ұстазы Сейітхан Ахметұлын Жетісу жұртшылығы тегіс таниды. Сондықтан нұротандықтар ең алдымен ғасыр жасаған ақсақалға сәлем беріп барды. 9-шы мамыр құтты болсын. Рахмет сізге үлкен.
Бүгінде кәрлік құрғырдың келіп қалғаны болмаса, денсаулық сыр бере қойған жоқ дейді қария жымиып. Елдің амандығын тілеген ақсақал, хал сұрап барғандарға да дән риза. Биылғы жасым осы алдымыздағы болайын деп отырған 9 мамырда 100-ге келемін. Менің денсаулығымды білу үшін жастар келіп сәлем беріп тұрады. Кейде өздерінің бір кештері болатын болса соған шақырат. Ата келіңіз, бізбен кездесіңіз, әңгіме айтыңыз бізге деп. Бір сондықтан мен қазіргі ұрпағыма өте ризамын. Осыдан кейін игі бастамамен жүргендер 98 жастағы ардагер Үсенбай Тастанбековтің де шаңырағына кіріп шықты. Беларус майданында болған ақсақал бейбіт күнді қадірлеу керектігін үнем айтып отырады. Заманның тыныштығына да шүкіршілік етуден шаршаған емес. Жаныма бақытып жүрген ауру жоқ, бірақ мына екі аяғым ісіп кетеді де жүре алмаймын. Жүре алмаймын. Құдайға тоба, есім дұрыс. Қарасай ауданы бойынша екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан бар жоғы 25 майдангер қалған. 9 майға дейін жалғасатын акция аясында олардың бәріне бірдей медициналық көмек көрсетіледі дейді ұйымдастырушылар. Нұр Отан партиясының ардагерлерді ардақтайық партиялық жобасы аясында ардағым акциясы бүткіл Алматы облысында бастау алып жатыр. Жалпы акция аясында бүткіл Отан соғыс ардагерлеріне қал жағдайларын біліп, медициналық көмектер көрсетіледі. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу телеарнасы. Ұлттық код маңызды мәселе. Талдықорғандағы нөмір 42-ші балабақшада Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, ақын және композитор Төлеужан Ғұмаровпен кездесу өтті. Білдіршіндердің қатысуымен Өнерім қанатым атты шығармашылық кездесу ұйымдастырылды. Онда балалар ақынның Жетісу өлкесіне арнап шығарған өлеңдерін оқып берді. Әрі ән айтып, би билеп бар өнерлерін ортаға салды. Кездесу соңында Төлеужан Ғұмаровтың Туған жер әні орындалды. Мәдениет майталманы мекеме қызметкерлеріне ризашылығын білдіріп, өзінің ұрпағыны кітабын табыс етті. Ұйымдастырушылар мұндай кездесулер жиі өткізетінін жеткізді. Өйткені бұл өскелең ұрпақты патриоттық бағытта тәрбиелеуге зор ықпал етеді дейді олар. Ұлттық құндылығымызды сақтау үшін адам баласына ауа қаншалықты қажет болса, рухани тәрбиеде соншалықты беріліп отыру керек. Сол себепті ертең бүгінгі кішкентай бала ол ертеңгі қоғамның иесі. Бүгін дұрыс түзу қалыптасқан бала ертеңде қоғамда өзіндік биіктігін бағындыра алатындай ақыл ойлы саналы болып өседі. Сондықтан да бұл шығармашылық кездесуге өзім ризамын. Болашақта да осындай әріптестік қарым-қатынас жалғаса береді деген ойдамын. Хабарым жалғастырамыз. Талдықорғанда 20-шы және 21-ші сәуір аралығында Домбыра Пати нон-стоп шарасы өтеді. Мақсаты Қазақтың қара домбырасын ұлттық музыканы дәріптеу. Сол күні журналистер үйінің алдында 6 қанат киіз үй тігіліп, халық күйлерімен әндері орындалмақ. Жалпы Домбыра Пати шарасы 2012 жылдан бері өткізіліп келеді. Осы жолғысы тым ерекше болады дейді ұйымдастырушылар. Себебі Қазақтың күмбірлеген күйі үздіксіз тәулік бойы шертілмек. Дала дауысын тыңдаң жобасына Көксу, Ескелді, Қаратал ауданы мен Талдықорған және Текел қалаларынан 100-ге жуық өнерпаз келеді деген жоспар бар. Домбыраның қазіргі насихатты алуы бізде концерттермен, сахналармен ғана шектеліп жүр. Ал күнделікті күйбең тіршілікте немесе тұрмыстық жағдайда қолданылуы азайып бара жатыр. Осыны біз кішкене болса да өз үлесімізді қосып, домбыраны жаңғыртуға осындай шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Қазақстан барысы атанудан басты үміткер балуандар Жетісу өңірінде де бар. Жауырны жерге тимеген мықтылар Астанаға жол ашар жолдамаға таласты. Бүгін Талдықорғанда Қазақ күресінен Алматы облыс әкімінің жүлдесіне арналған Жетісу бөрісі түйе балуандар сайысы өтті. Аймағымыздың түкпір-түкпірінен іріктеліп келген нар балуандардың бүгінгі әр белдесі өте қызықты әрі тартысты болды. Жарқын Нұрланның бейнематериалы. Жетісу бөрісі турниріне барлығы 38 балуан қатысса, оның әрқайсысы өз өңірлерінде өткен іріктеу жарыстарының жеңімпазы. Осыдан 7 жыл бұрын бастау алған түйе балуандардың бұл жолғы сайысы да жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Бас жүлдеге автокөлік тігілді. Қазақ халқының ата бабаларымызға келе жатқан бөлінбеген еншісінің біреуі қазақ күресі. Қазақ күрессіз өмір сүрген жоқ. Олимпиада ойындарына
қосамыз ба деген ойымыз бар. Сондықтан осындай халықаралық деңгейге жетті. Жастар спорт сарайында жайылған боз кілемге шыққандар есімі көпшілікке танымал. Олардың қайғайсы болмасын, күрес түрлерінен талай ірі жарыстарға қатысып, әлемдік ареналарда топ жарып жүргендер. Олар ең алдымен жеребе тартып, қарсыластарын анықтады. Ең үлкен салмақтары 145 килограмм балуандар, ең азы 90 килограмм балуандар. Үш түрден спорт шеберлер де бар. Дзюдо күресінен, самбо күресінен, қазақ күресінен ең балуандар күш атасына қарамайды дейді ғой. Қайнесінен күресе береді. Спортшылар сайыс алаңында өзіндік айла тәсілдерін қолданып, қарсыласын жылдам жеңуге тырысты. Алдын ала кездесулердің бірінде үздік шыққан талдықорғандық балуандар Александр Касачев пен Олан Ырысқұл финалдық бәсекеде белдесті. Бұдан бұрын аймақтық іріктеу турнирінде жеңіске жеткен Касачев бұл жолда барын салды. Ол шешуші кезеңде басты қарсыласын таза жеңіп, спорттық мансабында екінші рет Жетісу бөрісі атанды. Алматы облысы әкімінің орынбасары Жақсылық Омар Александр Касачевтің беліне алтын белдік байлап, автокөлік кілтін тапсырды. Жеребьевкой мне здесь немного повезло. Жеңіске жетуіме бірден бір себепші жеребенің маған жолдас болуы. Турнирдағы мықты балуандардың барлығы екінші топта күресті. Сондықтан финалға тың күшіммен шықтым. Басты қарсыласым Ұлан Ырысқұл болса, финалға дейінгі кездесулерінде күшін сарқып алды. Осының арқасында оны жеңіп кеттім. Өткен жылы финалда Ұланнан ұтылып қалған болатынмын. Күміс медальді еленген Олан Ырысқұлға 500 мың теңге, ал үшінші орын алған Қарасай ауданының балуаны Асқар Түреқұловқа 300 мың теңгенің сертификаты табыс етілді. Енді Александр Касачев пен Олан Ырысқұл шілде айында Астанада өтетін Қазақстан барысы турнирінде Жетісу өңірі намысын қорғайтын болады. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай болды. Эфирде қайта жүздескенше сау болыңыздар.